Короче, менің Асылым KZ деген аккаунтыма подписаться және лайк басып кетіңіздер. Так, ойбай. Вот так скин. Міне, әдемі ғой, иә. Өте әдемі. Короче, мына жақта бір от болып жатыр. Иә, менде машинасы бар еді. А, иә, міне бар. Істеп тастағанмын ғой. Ой, мына жақта. Так. Вот так. Достар, мына жақта өрт болып жатыр. Ойбай. Все. Ой. Өшіреміз, короче. Бұл өздері бір ой. Давайте. Қазір үй аламыз. Үйді түсіндеміз. Достар, менің атымды таныстырып кетейін. Менің атым Асёка. Негізі Асылым, бірақ та Асёка десем дей берсең де болады. Қошып тұр. Так. Достар, біз мына жақта нелер ұнайды? Просто бармыз ма екен? Мына жақ ойбай. Вообще ұнамайды. Сондықтан біз үстіге барамыз. Не деп тұр мына жақ? Ойбай, мына қанша не знаю мен. Мына жақта не деп тұр вообще? I am president. Осы не жасайық? Ана жақта бір ютубер нелері бар ғой. Достар, біз келесі видеода мен қандай ойындарды ойнаймын, любой ойын ойнай беремін. Бір күні біз Украина Бринотта ютуберлер жарысы болады. Я білесіздер ма? Атың қандай? Атың қандай? Роблокстағы сені. Ролекс. Ролекс деген баламен бірге біз сол баламен бірге танимын, короче. Короче, досыммен, осы досым бар ғой, короче, сонымен бірге Украина Бриноттан не істесек болады біз ютуберлер жарысы. Мысалы, и анадай солармен жарысын боламыз. Анандай, короче, болды. Мен қазір мен комнатам болатын болды. И қазір полностью сандимыз. Так, мынау мен сандик. Неге пикми заттар вообще ұнамайды мен. Пикми емеспін, эмо скиндер ұнайды. Поэтому эмо скиндер сіздерге ұнамайды деп ойлаймыз. Достар, босқан болса көріп отырмайсыздар. Обязательно лайк басып, солай комментарий жазып, подписаться етіп қойыңыздар, сосын бірақ көріңіздер. Біріншіден кіріп. Достар, қазір мынандай ай қояйық. Ай свет. О, әдемі. Айна. Айна. О, идеально, идеально. Также идеально, идеально. Мынандай косметика. Нормально, нормально емес пе? Короче, ну, нормально. Тарақ қой. Именно қазір тарақ, ну, керек болады или не керек емес. Керек, мынау вообще ұнамай тұр ше, мынау қасында. Вообще ұнамай тұр. Бұны алып тастаймыз. Мынадай гүл қояйық. И мына жақта светик. Жоқ, мындай қояйық. Жоқ, ағын қояйық, ал күшті. Все, вот так. Ну, жағынбайды, иә? Или жанады, білмеймін, короче. Мен мынандай білесіз білемін. Достар, ойбай, мынау ма немене? Жоқ, мынау екен. Иә, осындай жылтыр-жылтыр қояйық па? Жоқ. Жаңа жыл емес қой бірақ. Это Новый год харам. Дед Мороз барам. О, мынандай кино, мынандай қойып қояйық та, как раз ютуберміз ғой. Так, қояйық. Бұйыртса осыны алсақ. Бұйыртса осыны аламыз, иә. Так. Енді не істесек мынандай гүл бар ғой деймін. Или жарайды, қоя берейік, негізі әдемі болып тұр. О, мынау күшті екен. Мынау қояйық. Ей, мынау көрінбей қалды. Ойбай. Достар, мен қазақ ютубермін, сондықтан менің подписчиктерім көріп болсын да. Давайте Easy! Не істесек болады? Давайте мынандай киімдер қояйық. Мынау ма не? Мынау қояйық па? Жоқ. Жоқ, жоқ, қоймай қояйық. Именно осы киіммен жүремін или жүрмеймін. А, айтпақшы. И бірақ та мына жақта ешкім жоқ қой. Телевизор қояйын. Ой, фуй. Фу, блин. Мынау Такски, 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 такски. Ну не, кактус па? Күшті, ну, просто так күшті. О, сейф. Қайсыны қояйық, достар? Давайте мынаны қояйық. Money chance. Ойбай. Money chance. Мына жаққа, мына жаққа, мына жаққа. Сейф бар ғой біздің үйде, иә? Біздің үйде сейф бар, так что. Кешіріңіздер. Ой, ой, фуй. Мынаны қояйық. Вот так. Бітіп қалмаса жоқ болып та лимит. Ай, әрине лимит бітіп қалады. Бітіп қалды уже. А, ойбай. Бітіп қалмайды ма не? Ей, лимит, что? Лимит что? Лимит негізі маған вообще ұнамайды. Почему так бітіп қалады? Адамдарға керек қой. А, бітіп қалды айттым ғой. Ё-моё. Не істеймін енді? Вот мына. Вау, күшті. Вот так вот. Боянатын керек емес, өйткені мен біттім боянып тұрған. Негізі ойбай, қараңғы болып кетіпті ғой. Давайте біз қыдырамыз бір жаққа барып. Мына киіммен жүре берейік, короче. Скоро аламыз киім. Ей, машина алайық та біз қазір барып. Сосын Бургерге де анандай бір пожарный жақта бургер бар ғой. Соны барайық. Ертең не істесек болады? Ертең қандай видео түсірсек, достар? Ертең, достар, жарик, ертең. Онда біз сейфтер қоямыз. Сейф таба алмасақ, достар, айып кетпеңіздер. Негізі мен бірақ та үйлердің сейфтерін білем. Көмір үйлерін. И бір екі үйдің сейф. Екі үйдің сейфін білмеймін. О, күшті өлең ғой мынау. Так, шких. Так, достар. Достар, жарик. Машина алатын жер қайда? А, мына жақта. Так, шки. Давай да. О, машинаның қасына идеально да тұр ғой мынандай заправка. Хоет маркет деп тұр ма? Так. Кел, мынау не? Қараңғы машина екен. Мына машина алайық. Может, қызыл, а жоқ, қызыл алмаймын. Заправка бар. Ойбай, достар, мынау кім вообще? Кім вообще, ё-моё, нервать дейді ғой, мынау вообще. Қазір, давайте магазинге кіріп келейік. Магазинге бару керек. Мен кола. Так. Достар, біз кола алдық. Так, кішкене, бұдан карта ақша ма? Так. Так, сумкамда ақша бар еді ғой мен. Монетос. Монетос. Тік-тік. Монетос. Осы карта бар, оны қажет қой. Все, бітеміз. Бұл шыққанда кола шыққанда идеально болды. Так, ала салайық. Все, вот. Негізі машина айдап қояйық, достар. Жаяу жүрген, не ғой? Күшті ғой. Күшті. Таза ғой. Мынандай велосипедпен жүруге болады. Так, ой, ойбай. Так. Тук, тук, тук. Так, достар. А, жоқ, киім емес. Tamam, барайық. Той, бір нәрсеге барсам, сол өтен, а, так, кеттік ау. Бір жаққа барсам, сол жақ өтен отырып, блин, надоел шығарады. Мен енді и не кофе алайын ба? Дай кофе алайық. Кофе нормально? Что ли? Ал, ақшасын төле. Ақшасын төлесе, ақша. О, тәте, қазір төлейміз, достар. Төлеуден кеттік, на тәте, ақша жоқ. Ну, просто звонить тәтеге. Соны не үстінде? Қазір көрейікші. Негізі күшті екен, ішінде бір нәрсе бар шығар. Может, так. Эй, мынау немене? Дөңгелек, просто так. Міне ойдан көріп. Так, кішкене кеттік ау. Ё-моё. Кішкене чуть-чуть өте емес. Басылмайды. Так, кеттік. Жауап барғым келіп тұрған жоқ. Ойбай, ой, ой, ойбай. Өсіп шығу керек та мынаны. Қазір. Ал, достар, енді біздің видеомыз аяқталды. Біз ертең не қандай бір адамдардың сейфтарын ұрлайтын боламыз. Бәріне Асюка кездес. Всем пока! Всем пока!